желтоқсанның 10 және 11 күндері Нұр-Сұлтан қаласында Сирия бойынша жоғары деңгейдегі 14-ші халықаралық кездесу өтеді. Кезекті Астана үдерісі шеңберіндегі келіссөздерге барлық тараптар қатысатынын растаған. Олардың қатарында кепілгер елдер Ресей, Түркия, Иран және Сирия үкіметі және Сирия оппозициясы бар. Барлық делегаттардың басын қосатын жалпы отырыс желтоқсан айының 11-іне жоспарланған. Күн тәртібіне шығарылатын басты мәселе Сириядағы ахуалды жақсартып, ел халқына жәрдемдесу және босқындарды қайтаруға жағдай жасау. Кездесуге бақылаушы ретінде Біріккен Ұлттар Ұйымының Сирия жөніндегі бас хатшысының арнайы кеңесшісі Гейр Педерсеннің басшылығымен Біріккен Ұлттар Ұйымының делегациясы қатысады. Ресей делегациясын Сирия бойынша Ресей Федерациясының президенті арнайы өкілі Александр Лаврентьев басқарады. Иран делегациясы елдің сыртқы істер министрінің саяси мәселелер жөніндегі аға көмекшісі Хусейн Джабери Ансаридің басшылығымен қатысатын болады.